Бүгінде қараша халық үшін түсініксіз саланың бірі жинақтаушы зейнетақы қоры. Кез келген адам еңбек ақысының 10% осы қорға жинақтайды. Бейнеттің зейнетінен үміттеніп жүрген адамдардың маңдай терімен жиналған қаржысы қалай сақталады? Болмыс студиясында бүгін осы тақырыпты талдайтын боламыз. Амансыздар ма? Алдымен шағын сюжет қарап алайық. Әңгімені одан кейін жалғастырамыз. Өмір бойы еңбектеніп, қартайғанда құралақан қалмаймыз ба? Тірнектеп жиған терген ақшамыздың қызығын көре аламыз ба? Зейнетақымыз қолымызға тие ме? Міне, дәл осындай сан сауал бүгінде қарашаның көкейінде жүр. Қазіргі зейнетақы реформасына көңілі толмайтын зейнеткерлер аз емес. Сондай кейіпкердің бірі Раушан Сәдуақасқызы. Зейнеткердің 40 жылға жуық еңбек өтілі бар. Алайда сол жылдардың жартысынан көбі ескерілмеген дейді ол. Еңбек стажымның барлығы 37 жыл болған, бірақ мен өзім екі мамандықта бітірдім де. Бірінші жаңа мәдениет саласы, өнер саласын бітірген. Оны мен көп істеген жоқпын, көп болса бір 15 жылдай ғана. Қалғанда жаңағындай Жезқазғанның облыстық кітап мекемесінде қызмет атқарған, сол қалған еңбек стажына сол қалған жылдарымды қосып, сон барлығын қосқанда 37 жыл болды. Сол 37 жылдық еңбек стажымызды жаңағындай есептегенде, оның сон ең аяққы 4 жылын ғана есептеді. Оны білмеймін, қалай есептеген, сол кезде мың ба мұтып қалдым, сондай бір енді немен шықтық. Содан кейінгі жаңа 4 жылға дейінгі менің еңбек стажым қайда кетті? Далаға кетті ма? Текке күйіп кетті. Мен сонда мен өмір қызмет ішқандай жұмыс жасамаған ба? Мен қайда, кімге, қандай қызмет атқардым? Мен соны түсінбедім. Мемлекет қазынасын қампайтып, экономикасын өсіретін жұмыскерлер, бірақ еңбек майданының жауынгерлеріне ертеңгі күніне кепіл керек. Себебі кез келген жан бейнетінің зейнетін көргісі келеді. Кейінгі мен бала шағаларым жұмыс істеп жатыр, қызмет істеп жатыр, мен одан қорқам мен мысалы. Жаңағындай алып атқан айлықтарынан жаңа неге бұлар құйып атыр ғой. Соның өзін жаңағындай құртып жібере ма? Одан кейін бұлар зейнеткерлікке шығара ма, шығармай ма? Соны біз күмәндіміз шынын айтқанда. Айта кетейік, 2013 жылға дейін елімізде ондаған жеке зейнетақы жинақтау қоры мен бір мемлекеттік қор болған. Ал реформадан кейін қазақстандықтардың барлық шоты мен жинағы мемлекетке өткізіліп, бірегей жинақтау қоры құрылды. Бұл реформа қоғамда әрқилы пікір тудырғанымен азаматтардың маңдай тер табан етімен тапқан ақшасы, зейнетақысы толықтай мемлекет қарамағына өтті. Зейнетақыға қатысты бүгінде халықтың пікірі осындай, қазір ортамызда Раушан апайымыз өзі келіп отыр. Жалпы апай, зейнетке қашан шығып едіңіз? Қанша еңбек өтіліңіз болды? Гүлжан бота, мен мынадан бастағым келеді. Мына қазақта ата бабаларымыздың қалдырып кеткен мақал мәтелдері бар. Қарнымның ашқанына жыламаймын, қадырымның қашқанына жылаймын деген. Сол сияқты мен қазіргі кездегі осы біздің алып атқан зейнетақымызға менің көңілім толмайды. Ол кезде біз енді жаңа совет өкіметінің тұсында тудық, жұмыс істедік, қызмет істедік. Ол кезде жағдайымыз рас жақсы болды. Біз жаңа коммунизм кезінде өмір сүрдік пе деп ойлаймын. Ешқандай неден тарлық көрген жоқпыз. Мен қазір осы жерде отырғанда бүкіл өз басымдағын ғана айтып отырған жоқпын. Бұл менің басымдағы барлық әр үйде аналар бар, әр үйде әжелер бар, әр үйде жаңағыдай зейнеткерлікке шыққан адамдар бар. Сол кісілердің барлығының жаңағындай алып атқан зейнетақысы біреу көп алып атыр, біреу аз алып атыр. Соның ішінде мен 37 жыл қызмет істеген екем. Соның ішінде неге соның 4-5 жылын есептеп, қалай болғанда да қазірге дейін көтеруге болатын еді ғой. 37 жыл еңбек еттіңіз. Иә, 37 жыл. Еңбек өтіліңіз 37 жыл, иә? Аха, 37 жыл қызмет істедім. Осындай болуы мүмкін ба? Қазір біздің ортамызда осы салаға толық жауапты мамандардың барлығы отыр. Жақсы, мен жауапты. Сіз жаңа кішкене түсініксіздеу болды, 4-5 жыл есепке алды дейсіз. Негізінде жаңа зейнетақы тағайындағанда ер адамға 25 жыл, әйел адамға 20 жыл еңбек өтілімі қажет.
Сондықтан одан асқан уақытсына, 37 жыл деп отырсыз, әр жылына 1% қосылып отырады. Қазір есебін айтып берем. Ал енді сіздің жаңағы өтіліңіз есептелмей қалды дегенде мен маман ретінде ұқпай отырым, себебі ол есептелінеді. 1 қаңтар 98-ге дейін жаңағы жарты жыл жұмыс істесе де, бұрынғы ынтымақтық жүйе дейді, орысша түсінікті болсын солидарный дейді, сол жүйемен есептелінеді. Мен сіздің жаңағы 97-ге дейін шықтыңыз ба зейнетақыға? Вот 97-ге дейін зейнетақыға шықсаңыз, сол стажыңыздың бәрі есептелініп, есептелгенде есеп былай 60% жаңағы жалақыдан алынады мөлшері, 20 жыл болса 60% алынады, одан артық болып жатса, әр жылына 1% қосылып отырады. Негізінде бүгінгі күні шығып жатқан азаматшаларымыз болса, кейбіреулер мына шектеулер бар. Қазір айлық есеп көрсеткіш 2121 теңге, соның 41 есесі. Бүгінгі күні зейнетақыға мысалы 58-ші жылға азаматшалар шығып жатыр. Ол кісілер жаңағы жалақысын алып келгенде табысын 41 есеп көрсеткіш 86 961 теңге есептелінеді. Мысалы ол кісілердің қазір зейнетақы алу керек па сондай? Сондай табыс есептелінеді. Мысалы біреуде 100 мың болады, біреуде 150 мың, сонда 86 961 теңге есепке алынады. Одан кейін барып стажы, еңбек өтілімі алынады. Мысалы бүгінгіні шығып жатқан ханымдардың 25 жыл мөлшері стажы болса, мысалы 20 жылына 60% алынады, ал 25 жылы болса 1% қосылып, сонда 65% болып есептелінеді. 65% мөлшері 55 мыңдай зейнетақы есептелінеді. Сонымен қатар базалық зейнетақы 11 965 теңге төленеді. Сізге қатысты, егер сіз қазір осы Талдықорғанда тұрып жатсыз ба, тиісті өтіліміңіз есептелмесе, онда зейнетақы төлеу орталығы, бұрынша ескертшін атып отырмын, қазір халықтық корпорация дейді, зейнетақы төлеу орталығына барсаңыз, ешқандай мәселе жоқ, зейнетақының жаңағы мөлшерлемесін есептеп береді. Иә, есептеп береді өтіліміңізді. Егер бір себептермен сіздің жаңағы, мен ұққаным, сіз екі-ақ мекемеде істедіңіз, сізде жаңағы еңбек кітапшаңызда бәрі бар, егер жоқ болса, онда архив бар, мұрағаттан алып жаңағы стажыңызды есептеп береді. Болмаса жаңағы куәдер бар шығар бірге жұмыс істеген куәгерлер, сонымен соттың шешімімен стажыңызды есептеп, бұда ешқандай қиындық болмайды. Мәселе болмайды, ешқандай. Раушан апай, сіз өзіңізден сұрайықшы енді, жалпы осылай әділдік іздеп, немесе жаңағы еңбек қысқарып қалған еңбек жылдарыңызды есептетуге арнайы бір мекемелерге бардыңыз ба? Мен мына тағы бір ойымды айтқым келіп отыр. Мен 90-ға келген анам қайтыс болды. Сол кісі өмір жұмыс жасамаған адам, ертерек туған адамдар ғой. Сол анаммен бірге ана жаңағы ол кездегі өсіп отырды ғой нелер. Сол 24 мың кезінде қайтыс болды ғой. Өмір жұмыс жасамаған, үйде отырған қарапайым адам 24 мыңды менің анам да алып отыр, 24 мыңды мен де алып отырмын. Заң бойынша, бәрдеріңіз біліңіздер, заң бойынша егер бір күнде еңбек өтілімі істемесе, үкімет мемлекетіміз оны ол кісіні аш жалаңаш қалдырмайды. Сондықтан жаңағы пособие дейді, мемлекеттік арнайы жәрдемақы, государственный социальный пособие дейді. Ол үш түрі болады. Мүгедектігіне байланысты, асыраушысынан айырылғана байланысты, және жасына байланысты. Жасына байланысты ол адамға жаңағы күнкөріс деңгейінің 50% төленіп отырады. Бүгінгі 11 965 теңге ол кісіге төленеді. Ол кісі жаңағы 24 мың алды деп отырсыз, енді есебін қазір елдің өзінше шығармай ақ қояйық, бірақ ол кісі мүмкін асыраушысынан айырылған болса, соғыс кезінде мысалы ақсақалдар аталарымыз келмей қап, ол кісі сол кісінің жаңағы асырауында болса, онда асыраушысына байланысты поутерия кормильца дейді. Сондықтан ол қазір жұмыс істеген адамның еңбек өтіліміне байланысты және табысына байланысты есептелінеді. Егер мысалы 90 жылдардан кейін жаңағы мемлекетіміз егемендік алып, кейбірде жұмыс орындар болмай қалды, тоқтап қалды, сонда әрине табысы болмай жұмыс істемеген адамдар болса әртүрлі себептермен. Қазір міне қазіргі шығып жатқан зейнеткерлерді қазіргіні айтсақ, бұл кісі енді бұрын шықты, оның есебін айтып бердім. Бүгінгі күні шығып жатқан адамдар жаңағы 98-ші жылға дейін
еңбек өтілімі алынады, одан кейін 95 жылдан бастап, қазір күнге дейін 3 жылдың табысы алынады, сонымен есептелінеді. Соңғы 3 жыл ма? Соңғы 3 жыл емес, 95 жылдан қалаған 3 жылынікі алынады. Өзі таңдай ма 3 жылды? Өзі таңдайды, өзіне... Адам өзіне қайсы тиімді, сол үш жылды таңдайды. Ал енді ана 98-ге дейін кейбіреудер айтады, ондай сұрақта болады, жауап береген дейін. Неге жаңа 98-ден кейінгі стажды алмайды дейін? Себеп 98-ден кейін бірінші қаңтар 98 жылдан бастап біздің реформа болды да жинақтаушы қор ашылды, жаңа өздеріңіз білесіздер, 10% міндетті жарна аударып отырмыз. Сондықтан ол жаңағы осы жинақтаушы қордан екінші міне бірінші деңгейдегі зейнетақы бұл жаңа ынтымақтық алып отыр, екінші жаңа жинақтаушы қордан алады. Сондықтан бұл еңбек өтілімі осыған осы жылдарға қосылады. Кейбіреудер айтады, мен 40 жыл істедім, а менім жаңа толық алмады дейді. Енді бұл бір ғана мысал отбасындағы мәселе емес, жаңа сіздің сөзіңізге айтып кеткен, бұл Раушан апайдың отбасындағы ғана мәселе емес, бұл жалпы халықтың ішінде түсініксіз болып жатқан тақырып болғаннан кейін біз бүгін болмыс студиясында осы тақырыпты талқылауды жөн көрдік. Сіздің зейнетақыңыз қанша сонда? 37 мың. 37 мың мен шығып отырса, бұл бүгінде қалай ең төмен зейнетақы болып саналама, қалай саналама? Иә, бүгісінің бір жерде міне бір жаңағы мәселе түсінікті болып келе жатқан сияқты. Сіз жаңағы соңғы 3 жылдың табысын апардыңыз ба, апаралдыңыз ба, жоқ па? Сол табыс, сол табыстың мөлшеріне де байланысты. Сондықтан сіздің табысыңыз егер төмен болса, есептегенде, онда жаңа мемлекет жаңағы төменгі деңгейдегі зейнетақы тағайындайды. Бүгінгі күні 25859 теңге. Сол сияқты сол кездегі сізге жаңағы егер сізге есептегенде шыққан зейнетақыңыздың мөлшері содан төмен болса, онда төменгі зейнетақы мөлшері төленіп отыр. Қазір кез келген адам зейнетақы қорына өзінің еңбек ақысының 10% жинайды. Жалпы ол туралы ол қайда жиналып жатыр, қайда сақталып жатыр, кез келген адам мән бермейді. Салу керек, салады. Жалпы ол туралы толық ақпаратты қайдан білуге болады? Ол жайы мен бір қысқаша айтып өтсем. Жаңа айтылды өткендей 98 жылдан бастап жаңа реформа пайда болды. Жаңа жинақтаушы зейнетақы қорлары ашылды. Қазіргі таңда ол қорлардан 13 жылы қосылып бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры ашылды. Негізінен сол 98 жылдан бастап бүгінгі таңға дейін зейнетақы қоры, мысалға біздің бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры туралы айта кетін болсақ, осы жүйедегі бірыңғай тек қана бірден бір оператор. Бұл оператор бүкіл жаңа заңнамаға байланысты әр салымшының 10% ақшасын қабылдап алып, ол кісілерге сол қорда салымшы болған мезетте ақпараттарды беріп, сол салымшы зейнетақы жасына жеткен кезде, немесе мүгедектік алғанда басқа елдерге көшіп кеткен кезде, сол ақшаны төлемдер жасап отырады. Ал қалған тұстарын қайда кетіп отыр, қандай сұрақтар, қайда салынып отыр, ақша қайдан келіп отыр деген сұрақтарда, ода бізде ұлттық банк деген мекеме бар. Сол ұлттық банктың жеке бөлімдері сол инвестициялаумен сол ақшаны құр жатпас үшін, жылда болып отырған инфляцияны жауып тұру үшін неше түрлі бағалы қағаздарға құнды жаңағы тастарға салып, содан пайдалып келіп, біздің инфляциямыздан жоғары табыс алып келуде. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы жалпы салымдар шағын және орта бизнеске жұмсалады дегенде бар, иә? Бұл сіздердің берген жаңалықтарыңыз. Бұл қалай жүзеге асады? Енді Қазақстан Республикасындағы зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңына сәйкес ұлттық банк осы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы зейнетақы активтерін сенімгерлік басқаруды осы қормен жасалған шарт негізінде жүзеге асырады. Бұл жерде ұлттық банк өз жаңағы бетімен осы салымдарды, осы қаржыны жұмсау деген емес. Ол еліміздің президенті басқарған жаңағы ұлттық қорды басқару жөніндегі кеңес бар. Сол кеңеспен бекітілген инвестициялық декларация негізінде жүзеге асырады. Қазір кезде осындай экономикалық қиын жағдайда экономикамыздың жаңағы нақты секторына бұл ақшалар жаңағы салынып жатыр. Мәселен, Қазақстан даму банкі арқылы жаңағы өндеуші өнеркәсіп бағытына кетіп жатыр. Сонымен қатар жаңағы Қазагро акционерлік қоғамы
арқылы осы ауыл шаруашылық секторына кетіп жатыр мысалы. Сонымен қатар екінші деңгейдегі банктер арқылы бұл қаражаттар шағын және орта бизнес. Орта бизнес. Тұрғындар ақпараттана ма бұл туралы? Заң бойынша жазылып тұр. Қазақстан Республикасындағы зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңында нақты жазылып тұр. Мен жаңағында осыны айтып бердім. Ол ұлттық банк тағы да айтып кетейін, инвестициялық декларация негізінде осының барлығын жүзеге асырады. Сенде ол ақпарат жаңағы ресми түрде бұқаралық ақпарат құралдары арқылы таратылып, үнемі таратылып тұрады. Жалпы мысалы салымшылар бұдан қандай да бір пайыздық мөлшердегі пайда таба ма? Жоқ әлде жалпы бұл жұмсалады болды ма? Жоқ, пайыздық әрине инвестициялық кіріс дейді. Инвестициялық кіріс бұл жерде кішкене түсіндіру өту керек. Жалпы міндетті зейнетақы жарналары жаңа айтып кетті ғой, мемлекетпен ол жаңағы сақталуы мемлекетпен жаңағы кепілденеді. Ал бұл жерде инвестициялық кіріс ол жаңағы кіріс болуы мүмкін немесе шығыс болуы мүмкін, да? Сондықтан бұл кіріс егер де жаңағы оң болса, сіздер сол оң жаңағы, ал егер оң болмай қалса, сіз нақты алған ақшаңызды, нақты салған жаңағы қаражаттарыңызды, жарналарыңызды, сіз инфляцияның жаңағы деңгейін ескере отырып, сізге мемлекет міндетті түрде қайтарып береді. Ол қайтадан жаңағы мен айтып кеткендей зейнетақы қамсыздандыру туралы заңында жазылған ол нәрсе. Айтылған жерде. Мысалы, бұл сұрақ неге қойып отырмыз? Қазір мысалы зейнетке енді шығатындар шыны керек әрбір тұрғынның, әрбірінің десем де болады, көкейінде бір үрей бар да. Біздің зейнетақы қорымыз қалай жиналып жатыр деп. Қазір біздің көрермендердің арасында да дәл осы бойынша алаңдап жүрген тұрғындар бар. Өздері айтып берсінші. Мысалы, менің зейнетке шығуыма 2-2,5 жылдай қалды. Мені ойландыратын мәселе былай. Жаңа сіздер айтып отырсыздар, 98 жылға шейінгі мөлшерді алады деп. Сонда мен мысалы, о кезде мен мысалы 13 мыңның төңірегінде зарплата алдым. Қазір енді 130 мыңның төңірегінде зарплата алдым. Сонда қазір 10 есеге өсіп кетті біздің зарплата. Сонда сіздер 13 мыңның деңгейімен есептейсіздер ме? Сонда қалай есептелінеді? Есептелген кезде. Сонда қазіргі мысалы еңбегіміздің бәрі сонда босқа кетеді деген сөз ғой. Біз кішкене мына жерде түсінікті болсын. Мен жаңа айттым, 3 жылдың жалақысы алынады деп. Сіз қазір 130 мың алып отырсаңыз, нақты сіздің есебіңізді айтып берейік. Сіздің сол 130 мыңның есебінен алынады. Бүгінгі күні ертең сіз 2 жылдан кейін зейнетақыға шыққанда қандай жалақы апарсаңыз, сонымен есептелінеді. 10 жыл бұрынғы емес. Бірақ бұл жерде бір айта кететін нәрсе, жаңа тағы қайталап айтайын. Шектеледі. 41 есеп көрсеткіші деп отырмын. Бүгінгі күні мысалы сіз сияқты біреу зейнетақыға шығып жатса, азамат или азаматша, онда жаңағы 86961 теңгемен шектеледі. Жаңағы одан кейін пайызы 20 жыл әйел адамға, 25 жыл ер адамға болса 60% алынады, 86961-ден. Содан кейін барып жаңағы әр жылына 1%-дан қосылады. Мысалы, жаңа 25 жыл деп мысал келтірдім ғой әйел адам. 25 жыл болса, жаңа 65% 86961-ден болса 55 мыңдай зейнетақы шығады. Сонымен қатар жаңа шамамен 55 мың. Иә, шамамен 55 мың. Бір 5-10 теңге ары бері. Одан кейін 11965 жаңа мемлекеттік базалық зейнетақы дейді. Сол шығады. Оған қоса зейнетақы қорында жинаған ақшаңыздан сомасын алып отырасыз. Енді сіз осы уақытқа дейін жинақтаған ақша. Тағы бір сұрақ пайда болды енді. Сол зейнетақы жаңағы жинап жатырмыз ғой 10%-ін, иә? Соны зейнеттікке шыққан кезде бәрін бірақ аламыз ба? Жоқ, бөліп. Қандай да бір мөлшер қолға тие ма деп отырсыз? Жылына берілетін өзінің белгіленген сомасы бар. 774728 теңге. Оның минималды жаңағы айлық көрсеткіші жаңағы налық ұстанбайды. 30 айлық көрсеткіш. 30 айлық көрсеткішке тең. Қолға беріледі. Иә, ол оның өздеріңіз білесіздер, айлық алған кезде ең бастысы 10% зейнетақы қорына кетеді жарналарыңыз, одан кейінгі қалған 90% сомаңызға салық салынады, табыс салығы. Қарап тұрсаңыз, зейнетақы қорына кеткен ақшаларыңыздан табыс салығы салынбайды. Сол табыс салығы өкіметтің өзінің алатын салығы. Зейнет жасына жетіп зейнетақы қорына келіп табыстарыңызды жинаған жарналарыңызды алатын кезде минималды айлықтан
табыс салығы салынбайды. Қалған сомадан табыс салығы салынып, жаңа салымшының қолына беріледі. Енді аға, енді өзіңіз айтыңызшы, зейнетке де азағы уақыт қапты. Осы уақытқа дейін өзіңіздің жинақтаушы зейнетақы қорыңызда қанша сома бар деп бір қызығушылық танытып есептетіп көрдіңіз ба? Есептетіп көрдім. Қазір жиналып жатыр енді. Ана жолдары қағызға басып берген. Мен сонымен өзім контроль жасап, тексеріп. Баяғыда мысалы ай сайын жіберіп отыратын, иә, зейнетақы. Айта кетейін, қазір ондай жоқ. Мемлекеттің талабы бойынша бұрында қазірде зейнетақы қоры жылына бір рет өз салымшыларын ақпараттандыру тиіс. Қазіргі таңда ақпараттандырудың көп өзгерістері болып отыр заман талабына сай. Бұрынырақта сол конверт дейміз ғой, жаңағы хаттамамен беретін болсақ, қазіргі интернеттің ұялы телефондарының дамуына байланысты біздің қорға келіп жаңағы логин парольдеріңізді кіргізіп үйлеріңізде интернет желісі арқылы қарай аласыздар. Болмаса жаңағыдай смартфон дейді, алға ұмтылған жаңа телефондарыңыз болатын болса, сол смартфондарыңыз арқылы жаңа өзінің белгілі бір бағдарламалары бар, соны жүктеп алып, сол жүктеп арқылы өздеріңіздің қанша сомаларыңыз бар екен, түсіп түспей отқандарын бәрін өздеріңіз солдан қадағалай аласыздар. Зейнетақыға қатысты біз қала тұрғындарынан да пікір сұраған едік. Экранға назар салыңыздар. Қазір біз жұмыс істеп отырмыз. Біз осы ақшамыз үкімет кетсе де, басқа инвестиция кетсе де, соны біз ақшасын, пайдасын көрсек жақсы болар еді. Кетпейді ол, мен оған сенбеймін. Дұрыс. Дүние жүзі ақымақ емес қой, экспоны жасап отырғанда. Бәрі ақылды адамдардың идеясы деп ойлаймын. Біздің президенттің несіне қосыламыз, молодец. Зейнетақының бәрі жақсылығын көріп отырмыз. Жылда 9%-тен қосып отыр. Рахмет осы. Басқа жаққа кетіп жатса жаңағы ақшамыз, соны бізге ескерте, біз соның пайдасын көргіміз келеді. Мен жұмыс істеп жатырмын. Қазір заманда енді біз 10% налог төлеп жатырмыз ай сайын. Ал енді болашақта не болайын деп тұр, біз оны білмейміз. Енді жаңа біздің пенсияның пайыздар, иә, ол жағын біз іштеңке білмейміз. Енді сол кім гарант болады деп сондай халыққа енді түсіндіру керек. Біз енді бәріміз жұмыс істеп жатқаннан кейін ақы аламыз ғой. Сол ақымызды пенсионный фондқа саламыз. Соның енді біз үкіметтен өзіміздің пайдамызды көргіміз келеді. Үкімет қайда жұмсаса да, біз соның пайдасын көруіміз керек. Бізге айту керек. Қазір біздің ортамызда Халықтың партиясы, Нұр Отан партиясының өкілі отыр, Гүлнар Қожағұлқызы. Өзіңіз айтыңыз, жалпы осындай сауалдармен сіздерге жиі келіп шағымданып жата ма? Иә, енді партияны, Нұр Отан партиясы біздің елбасының басқарып отырған партиясы, ол кісі төрағамыз біздің партия лидері. Сондықтан да бүткіл ел біздің Нұр Отан партиясы елге танымал. Партияның атқарып жатқан ісі жөнінде де барлық жұртшылық хабардар. Бізде барлық партия филиалдарында қазіргі уақытта бізде республика бойынша айтсам да барлық филиалдардың барлығында облыстық, аудандық деңгейде болсын қоғамдық қабылдаулар бар. Қоғамдық қабылдауларда біздің өзіміздің облыстық партия филиалының жанында қоғамдық қабылдауда кез келген азаматтың өтінішін қабылдайды. Сол өтінішке орай тиісті мекемелерменен келісе отырып, тиісті мамандардың жауабын нақты алып береді. Бұл жөнінде мына зейнетақы жөнінде, одан басқа да әлеуметтік төлемдер жөнінде келіп тұрады. Барлық әлеуметтік төлемдерге байланысты бір осы 9 айдың ішінде бізге 160-тан астам өтініш түсті. Ал оның ішінде мына зейнетақыға байланысты 41 өтініш түскен. Дұрыс есептеуіне байланысты, жаңағы зейнетақының дұрыс аударымдарына байланысты мәселелер көтерілген. Оның барлығы жаңағы айттым ғой, тиісті мекемелерменен әлеуметтік мынау қорғауға байланысты департаментпен, зейнетақыны төлеу орталықтарыменен бірге келісе отырып, мамандарменен тиісті жауаптар берілді. Көріп отырсыздар ғой, міне тек бізге ғана емес, демек Нұр Отан партиясының да өкілдеріне келіп хабарласып, өздерінің шағым арыздарын немесе жаңа түсінбей жатқан тұстарын келіп сіздерден ақпарат алып, немесе көмек көрсетулерін сұрап жатады. Кеңес береді. Кеңесіп жатады. Жалпы заңдық тұрғыдан салымшылардың құқығы қаншалықты қорғалады?
Олар жалпы салымшылар неге құқылы? Салымшылар жаңағына мына арнайы мемлекеттік мекемелерден келіп отырған айтып кетті адамдар. Ол жаңағы кепіл береді мемлекет. Үкімет жаңағы жалғыз акционер ретінде өздерінің салымдарына кепіл береді. Яғни жаңағы индекс доход деді ғой, қосылып атса жаңағы сол өсіммен алады, а тіпті азайып барса қанша салым салдыңыз, енді соған әйтеуір мемлекет кепіл береді. Мен 7 жыл мына адвокат қызмет істеп жатырмын, ол жөнінде жаңағы салымдары жөнінде ешқандай даудамай болған жоқ, тек қана еңбек өтілін жаңағы растау жетпей жатқан. Мына кісі айтып отыр, жаңа кейбір адамдар келіп 98 жылға шейін істеген жаңағы еңбек өтілдері өздерінің еңбек кітапшаларында жазылады. А жазылмаған жағдай, өртеніп кеткен, жоғалып кеткен жағдайда ол кісілер жаңағы мемлекеттік мұрағатқа барып, мұрағаттық анықтама келеді. Мұрағаттық анықтамамен дәлелдей алмай жатса, жаңа өзімен бірге істеген сол жазулар еңбек кітапшаларына жазылған куәлерді әкеп, жаңағы құқықтық маңыз бар фактіні анықтау деді. Жаңағы жаңа мемлекеттік орталыққа барып құжаттарын бірінші өткізеді. Ол кісілер жаңағы мына сіздің өтіліңіз мынанша жыл, мынаншасын жаңағы дәлелдеп келу керек, мынауыңыз расталып тұр, мынаншаңыз расталмай тұр деп арнайы хат береді. Осы сіздің құқықтарыңыз бұзылып тұр, сол құқықтарыңызды қорғау үшін сотқа жүгініңіз деп сол құқықтарын түсіндіріп береді. Сол бойынша олар жаңа өздері арыз жазалса жаңағы сотқа барып арыздарын жазады, бара алмаса бізге келеді, біз құқықтық кеңес беріп, тіпті болмаса жалдайтын болса біз бірге жалданбалы түрде ол кісілермен сотқа бірге қатысып шығамыз. А жалдай алмайтын болса арыздарын жөндеп жазып береміз. Сол арыздарына қарап жаңа прокурор қатысады, ол жерде еңбек өтілдерін растап, одан кейін ол заңды қазір 2 ай мерзімде ол сотта қаралады ондай арыздар. А сонан кейін жаңа біздің азаматтық процестік кодекске сай бұрын 15 күн заңды күшіне енсе сот шешімдер, қазір ол 1 ай ішінде енеді. Сол заңды күшіне енген сот шешімдерімен қайтадан пенсиялық орталықтарға барып. Жалпы түсінікті. Заңгер ретінде айтыңызшы, мысалы көп жылғы еңбектің саналмай қалуы дәл осы зейнетақыға келгенде саналмай қалуы қылмыс па? Ол енді ол сол азаматтың өзіне байланысты ғой. Қаншалықты ол өзінің еңбек өтілін растай алады. Ол жаңағы жауапкершілік тек өзінде деп ойлаймын. Егер де ол бір қандай да бір мекемелер арқылы кінәсі бойынша жаңағы растай алмай жатса, оның да құқықтарын жаңағы даулауға болады. Онда да кәдімгі 29-шы бізде тарау бар, жаңағы даулайды, әрекетін заңсыз деп таниды. Сол бойынша ол енді өзі дәлелдесе, жаңағы еңбек кітапшасымен айттым ғой жаңағыны, ал егер де бір қандай да мекемелер жаңағы бермей жатса, прокуратураға жүгінуге болады. Сол сондай мәселелердің барлығы партияның бақылауында. Ол кімге беріліп жатыр? Ол адам нақты сол алған ақшасын өзінің тиісті мақсатты жұмсап жатыр ма? Нұрлы жолдан мысалы бөлінген, ұлттық қордан бөлінген ақшаның тиісті мақсат бойынша өзінің уақытысында графигінде кестесі бойынша орындалып жатыр ма? Салынатын жол графигі бойынша келіп жатыр ма? Тұрғын үйдің қанша этаж көтерілді? Осы мәселенің барлығы партияның бақылауында. Демек тұрғындар кез келген уақытта келіп сіздердің қоғамдық қабылдауларыңызға жазылып, кез келген мәселе бойынша ақпарат алуларына құқы бар. Және сіздер ол мекемелермен байланыстыра отырып, ақпарат беруге әзірсіздер. Демек қордағы ақша тек қана табысылып келмейді, ол бізге социалдық тұрғын өзіміз жағдайымыз әлеуметтік жағдайдан жасатады. Жұмыссыздықты жойып отыр. Өзіміздің қазақстанымыздың экономикасын көтеріп отыр. Бұл да бір экономиканы көтерудің әлеуметтік көтерудің үлесі. Негізінде міне жаңағы талдап келіп жатырмыз. Бізде әлеуметтік жүйе 3 деңгейлі. Бірінші базалық, халық арасында президенттік дейді, 11965 дедік. Екіншісі міндетті, бұл солидарный деді, ынтымақ, 98 жылға дейін зейнетақыға шығып есептелінгендер. Үшінші, ол жинақтауыш қордан, кейбір кісілер мына ақсақал отыр, 98-ге дейін десті, 98-ден кейін десті. 98-ге дейінгіні ынтымақты қордан алады, 98-ден кейінгі жинақтаушы қордан алады. Ана жас жігіт жаңа айтып жатыр, біздің зейнетақымыз қалай болады деп. Ол жігіттер енді 98-ден кейін қызмет істеген адамдар, бұлар жинақтаушы қордан болады. Сонда 3 деңгейлі болады. Сонымен қатар ерікті дейді, добровольный, өзі салым салам десе, ол да бар. Ал мына жастардың айтып отырғаны, зейнетақысыз қаламыз ба, қалай болады, төмен жағдай төмендеп отырғаны, қазір мемлекетте жаңғырту жүріп жатыр зейнетақы жүйесін. Уже бірінші этап өтті, бірінші этапында жаңағы бірыңғай зейнетақы қоры құрылды. Екінші жаңағы мына біздің жас отбасылардың, жас аналардың, жас отбасылардың қамын ойлап, қазір ана
бала күтіміне байланысты, бала жүктілігіне, бала күтіміне байланысты бір жасқа дейін бала күтіп отқан анаға қазір субсидия береді. Мысалы, түсінікті болсын, 100 мың жалақы алып отса, ол кісі бүгінгіні жағы алып отқан бала күтіміне 40 мың тенге. 40% алады жалақысын. Сол 40 мың тенгеден жаңа бала күтіміне отырғанда сол мерзімде 4 мың төлеп отыр. Бұрын жұмыс істегенде 10 мың төлейтін еді. 6 мың төленбей отыр. Осыны мемлекет мойнына субсидия алып отыр. Жаңағы үшіншісі ол жаңағы не жасқа байланысты әйелдер жасына. Ал енді екінші этапында мына зейнетақының мөлшерін көбейту үшін мемлекеттің жа басындағы 2005 жылы елбасымыздың жолдауы бойынша базалық зейнетақы бұл өтіліміне де есепке алынбайды, жалақысы да есепке алынбайды, осы халықтың жағдайын көтеру үшін жасалған зейнетақы болатын, кедейліктен шығу үшін, оның азайту үшін. Енді осы жаңағы зейнетақының мөлшерін көбейтудің шартты зейнетақы төленетін болады. Бұны жұмыс беруші, бұрын қазір біз әрқайсымыз 10% төлеп отсақ, енді жұмыс беруші біз үшін тағы 5% төлейді. Бұрын 10% төлеп отсақ, енді 15% ол міндетті түрде көтереді. Бұл бір жағынан бізде кейбіреулер жаңағы жеке кәсіпкерлікпен, жеке іспен айланыпты рәсімдемейді, енді ана жарна аудармайды. Бүгінгі пайдасын көріп, жаңағы қызығын көріп отыр. Сондықтан рәсімдеу үшін бұл шартты зейнетақы 5 жылдан кейін міндетті түрде 5 жыл ай сайын 6 ай төлеген кезде 23 жылдан бастап төленеді. Сонда 1,5 есеге уже 15% болса 1,5 есе болады 10%. Осы одан кейін барып жа базалық зейнетақыны мына жаңғырту бойынша 1 шілде 2018 жылдан бастап жаңа айтып отырмыз, базалық зейнетақы бұрын еңбек өтіліміне жаңа табысына қатыссыз есептелінеді. Бұдан былай жаңа елдің еңбек өтілімін ескеру үшін 10 жыл стаж болса 50% төленеді. Күнкөріс деңгейінің 50% бүгін 11965, күнкөріс деңгей 22529 теңге, 59 теңге. Соның ал енді 10 жыл болса 50% төленеді. Одан кейінгісі жаңа әр жылына 2%-дан қосылып отыр. Мысалы, ер адам не болса әйел адам жаңағы 35 жыл жұмыс істесе 100% төленеді. Бүгінгі күні мысалы 11965 алып отса, жаңағы 18 жылы, 18 жылдың 1 шілдесінен бастап 100% алады. Енді бүгінгі мөлшерді айтсақ 22589 деген өстіп, жаңағы біздің зейнеткерлеріміздің жалақысын, зейнетақысын көтеру мәселесі осылай шешіледі. Және жаңағы зейнетақының мөлшерін де көбейту үшін. Қоса кетейін, мысалға қазір өзіміздің жарнамыз бойынша қорды жинап отырмыз ғой, оған мемлекет кепілдеме береді. Бірақ ол шектеулі сома. Мысалы, кім қанша жұмыс істеді, сонша жинақтады. Ол сома біткеннен кейін ол ақша таусылады. Ал сіз айтып отырған жаңағы бағдарламаға кірейін деп отырған шартты жинақтау, ол адамның бүкіл өміріне берілетін. Ол салымшының меншігі болып саналмайды, бірақ қордағы ақша біткен бітпегеніне қарамастан ол адамның өмір сүру уақытына беріледі. Жаңа салымшының қайтыс болған күніне дейін саналып, сол сома ол төленіп отырады. Осы өзгешелігі бар бұның. Жалпы есеп жүріп отырады, бұл ынтымақтық солидарный болады. Одан кейін барып бұны жаңағы мұрагерлікке алуға құқығы жоқ. Ол салымшының меншігі болып саналмайды. Меншігі болып саналмайды мемлекеттің. Бірақ мемлекеттің көмегі осындай және осыған қосылып жаңағы зиян кәсіпорындар бар. Ол 2014 жылдан бастап жаңағы қор бірыңғай болып құрылғаннан бастап зиянды мекемелерді 5% өздерінің зиянды цехтерде сонда жұмыс істейтін кісілерге міндеттеген. Жұмыс берушінің қазіргі таңда зиянды жерде жұмыс істейтін салымшыларда 15% жарна төленіп жатыр. Түсіп жатыр. 18 жылдан бастап ол кісілерде 20% болады. Ол деген халықтың әл-ауқатын көтеру үшін жасалған жағдай. Зейнетақының мөлшерін көтереді. Жақсы, түсінікті. Қазір біздің ортамызда зейнеткерлер де және салымшылар да отыр. Пікірлеріңіз болса, сұрақтарыңыз болса, мархабат. Құрметті қонақтар, сәлем бердім сіздерге. Біріншіден осы зейнетақы қорын қозғап отырған болмыс передачына рахмет айтқым келеді. Бұл адамның ойында бұрыннан жүрген түйткіл вопрос қой.
біз мысалы коммунизм, коммунизм деп, коммунизм өтіп өткен сияқтымыз. Өйткені әлге бұрын 20 тиынға нан қант алатынбыз. Мысалы балаларымызға 1000 доллар ол кезде миллионер сияқты болғанбыз. Қазір енді қарап отырсақ, үйде телевизор көреміз. Бәрін көріп отырмыз жаңалықтарды. Мысалы үкіметіміз жайына батыр, өсіп батыр, оған қуанамыз. Барлығын үйде тұрып қуанып отырамыз. Аспанымыз ашық, күніміз тыныш, заманымыз жақсы. Мысалы шетелдер бізге инвестиция құйып жатыр, мысалы Қазақстанға. Оны анда бөледі, мында бөледі. Сонда дейім, мұғалімға бөледі, ана врач дейді. Пенсионерлері біреу атамайды ғой. Сонда пенсионерді неге сол біреу адам атамайды екен? Сонда пенсионерлер біз не адам емеспіз ба? Мысалы бізде тамақ ішкіміз келеді, бізде өмір сүргіміз келеді, бала шағамыз бар. Жаңа 35 мың дейді. 35 мыңды мысалы сол жоғарға, азаматтарға, жоғарға отырған парламентке, жоғарға азамат алып отырған бір жылға 35 мың жалақыға қойса, қалай өмір сүрер еді? Қалай деп ойлайсыздар? А, түсіндім апай, 35 мың зейнетақы қазіргі күнкөріс көзіне аз емес пе дейді. Жалпы осындай ұсыныстарды сіздер қандай да бір мекемеге ұсыныс жасауға құзырларыңыз бар ма? Бағдарламаға көп рахмет. Ел көп кейбірде жағдайда заңды білмейді, болып жатқанды білмейді, білінкіремейтін адамдар бар, түсінбейтін тұстар көп. Бұл жа айтып отырмыз, басқа жағдайдың бәріне зейнеткерлердің сөзін кім сөйлейді деп. Неге сөйлемейді? Біз, мысалы, жа базалық зейнетақы туралы айтсақ, 2005 жылы 3 мың болған. Қазір 12 мың. Мен өздеріңіз есептеп көріңіздер, 10 жылдың ішінде 4 есе қосылып отыр. Төменгі, ең төменгі зейнетақының мөлшері 3 мың болатын. 3 мың болатын 98 жылы. Қазір жаңағы 25 мың деп отырмыз. 8,2 есе көбейіп отыр. Қазіргі орташа мөлшер зейнетақының базалық зейнетақымен қоса 55 мың, а оның мөлшері 4279 болатын. Уже 12 есе көбейіп отыр. Сондықтан зейнетақы көбеймей жатқан жоқ, оны ішкі міндемей жатқан жоқ. Жыл сайын біріншіден инфляция деңгейін дейміз. Сол инфляция деңгейге заң бойынша, зейнетақымен қамсыздандыру заңы бойынша осы қабылданғаннан 98 жылдың басынан бастап, 2% одан жоғары төленді. Мысалы, инфляция деңгейі былтыр 7% десек, оған 2% қосылып отыр, ол бір. Одан кейін барып, жаңағы 98-ден бері әртүрлі пайызда қосылып отыр. Ал енді 2008, 2009, 2010 жылы жаңағы 8 есе, 10 есе өсті деп отқанымыз, жаңағы орта есеппен 2008-де 25% қосылды, 2009-да 30% қосылды, 10 жылда 25% қосылды. Ағайын, түсінікті ғой, бұл кісілердің айтып тұрған сауалы мынандай ғой. Енді бір ұсыныс жасасақ, ол кім? Жақсы, жауап беремін. Сондықтан ол бұл жаңағы ішкім зейнеткерлерді ойламай жатқан жоқ. Бұл есептеліп жатыр. Ал енді ұсыныстар әрине дұрыс, осы бағдарламаның өзі де тыңдап отқан кісілер бар. Ал негізінде біз міне осы жүйені жүйеде бірінші күннен келе жатқан адам мен осы мәселенің бәрі көтеріледі. Депутаттар келеді, өзіміз сайлаған сол кісілер не прием жүргізгенде басқа уақытта осы мәселелерді айтып жатырмыз. Біз осы мынандай жағы елмен кезігу қазір біздің елбасымыздың 100 нақты қадам деген жоспары бойынша 84-ші қадам бойынша бүкіл міне қазір өздеріңіз көріп отырсыздар, агитпоездар жүріп жатыр, станцияға келеді, ауылдарға келеді. Міне әнеугіні біз осы Алматы облысы Ұйғыр ауданында түсініктеме жұмыстарын жүргіздік. Сондықтан халыққа осының бәрін түсіндіреміз де, одан кейін барып халықтың айтып отқан жаңағы ұсыныстарын, қандай пікірлерін оны міндетті түрде хаттамаға жазып, жоғарғы біз өзіміздің мысалы әлеуметтік денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігі, бұрынғы әлеуметтік министрлігі, соған беріп отырамыз. Бұның бәрі әрине ескеріледі. Депутаттар, демек, көпшіліктің қандай да бір тілек арызы назардан тыс қалмайды. Рахмет сіздерге. Көпшілікті толғандырған тақырыптың бірі осы зейнетақы қоры болатын. Бейнеттің зейнетін көруге жазсын. Бүгінгі тақырыпты осымен аяқтайық. Рахмет, көңіл бөліп уақыт бөліп келгендеріңізге. Амандықта жүздесейік. Рахмет.